Қайырлы күн, құрметті достар. Саналы Talks онлайн интеллектуалды кешіне қош келдіңіздер. 2016 жылы басталған жоба 4 жыл ішінде көптеген тақырыптарды қозғауымызға мүмкіндік берді. Спикерлер өзінің ойын ортаға салды, идеяларымен бөлісті. Жалпы айтқанда үлкен ашық платформаға айналды десек, артық айтқандығымыз емес. К сожалению, многие факты совершения насилия над членами семьи, независимо от пола, возраста жертвы, замалчиваются. У нас это бытовое насилие, она самая латентная называется, она очень мало выявляется. Біз енді өзіміздің Қазақстанымыздың тәуелсіздігін алғаннан кейін әрбір адамның өзінің бостандығы болу керек. Бұл тек қана біздің елімізде емес, бүкіл әлемде болып жатқан мәселе зорлық-зомбылық. И действительно в норме законодательных актов создано очень много законодательства касательно защиты прав, законных интересов женщин, но и в том числе, конечно, детей. Қайырлы күн, құрметті достар. Саналы Talks онлайн интеллектуалды жобасының кезекті санына қош келдіңіздер. Пандемияға байланысты біз қазір онлайн форматта жұмыс жасап жатқандығымызды ескерткіміз келеді. Біздің бүгінгі қозғайтын тақырыбымыз тұрмыстағы зорлық-зомбылық туралы. Әйел затына, кішкентай балаларымызға жасалған зорлық-зомбылық өте ең ауыр қылмыс деп өз басым есептеймін. Қоғам болып өзіміздің әлсіз азаматтарымызбен әйел затын неге қорғай алмай келе жатқандығымыз туралы бүгін сөз қозғайтын боламыз. Сонымен алғашқы спикерімізге сөз кезегін береміз. Болат мырза, сөз кезегі өзіңізде. Да. Если у нас тема сегодняшняя борьба с бытовым насилием в нашем обществе, вопрос борьбы с бытовым насилием такой же важный, как борьба с преступностью. К сожалению, многие факты совершения насилия над членами семьи, независимо от пола, возраста жертвы, замалчиваются. У нас это бытовое насилие, она самая латентная называется, она очень мало выявляется. С чем это связано? Ну, во-первых, связано с тем, что жертвы бытового насилия не всегда, во многих случаях не обращаются за помощью в правоохранительные органы, к обществу. Вообще кому-нибудь стараются, как говорят, ссоры из избы не выносить, все оставить себе. Это в основном жены терпят вот тиранию со стороны мужа, дети терпят насилие со стороны родителей. И думаю, менталитет наш тоже играет роль, что издревле там, они, наверное, думают, что так и должно быть, что муж должен какую-то власть иметь над семьей, там, над женой, над детьми. Так. Я так думаю, что это из-за менталитета. Так что это очень латентные преступления, и очень трудно их выявлять, потому что обращений мало. Ну, я со своего опыта скажу, ну, наверное, за помощью в правоохранительные органы, вообще к обществу обращаются, ну, процентов, может, 20-25, но не больше. Остальное все остается в семье. Многие даже незнание законов, незнание прав своих, даже и не подозревают, что в отношении них, многие женщины, тем более дети, даже не подозревают, что в отношении них происходит насилие. Они воспринимаются как бытовое, нормальное. Ну, отец, ударил меня отец, ну что, отец. Ну, думаю так, вот так. Из-за этого остается мне рассказать. Женщина тоже думает, там у нас как пословица есть же, не бьет, значит, не любит, там, и так далее, и так далее, и так далее. Из-за этого. Ну, эта проблема вообще бытового насилия, она не только у нас, она во всем мире поднимается. Не зря у нас был закон принят о бытовом насилии в Республике Казахстан. Это мы исходили из мировой практики. Вообще, если говорить правовая основа, то все права людей защищены или регламентированы такими законами, как первое, это Всеобщая декларация прав человека и Конвенции о ликвидации всех форм дискриминации в отношении женщин, принятая Генеральной Ассамблеей ООН. Всеобщая декларация прав человека, в Конституции Республики Казахстан закреплены права. В Уголовном кодексе, Административном кодексе, Законе Республики Казахстан о профилактике бытового насилия, также в Законе о браке, супружестве и семье и в Законе об органах внутренних дел. Везде это все расписано. Все правовые основы, нормативные постановления, все у нас есть. Так что, думаю, проблем, если обратятся жертвы вот
именно бытового насилия в соответствующие органы, проблем не будет с привлечением виновных лиц к ответственности, я так думаю. Если взять ответственность, которая предусматривается за бытовое насилие, ну, здесь уже зависит от степени самого насилия, что произошло. Так, у нас в Уголовном кодексе, в Административном кодексе предусмотрено наказание, статья 73 прим. 1 Кодекса Республики об административных правонарушениях. Там предусмотрена ответственность за причинение легкого вреда здоровью, повлекшее кратковременное расстройство здоровья или незначительную стойкую утрату общей трудоспособности. Здесь предусмотрен штраф в размере 15 МРП или административный арест 15 суток. При повторном совершении в течение года административный арест до 20 суток. Кроме этого, те же деяния предусмотрены тоже в административном кодексе 73 прим. 2. Побои есть статья. Нанесение побоев или совершение иных насильственных действий, причинивших физическую боль. Тоже наказывается штрафом 10 МРП или административным арестом 10 суток. Здесь уже есть статьи посерьезнее у нас. Вот, при умышленном причинении уже средней тяжести вреда здоровью, это уже будет рассматриваться в порядке статьи 107 Уголовного кодекса. То есть человек может быть привлечен к ограничению свободы до 3 лет или лишению свободы тоже до 2 лет. Размер штрафа уже увеличивается до 2000 МРП или исправительными работами. При нанесении тяжкого вреда здоровью предусмотрена ответственность по статье 106 Уголовного кодекса. За такие деяния уже идет ограничение срок до 3 лет, до 7 лет, от 3 до 7 лет уже идет. Либо совершение в отношении заведомо несовершеннолетнего, тут уже от 5 до 10 лет уже, видите. Чем тяжелее совершенный проступок, тем и ответственность более строго предусмотрена у нас. Также, ну, здесь сотрудники департамента полиции, если они нам лучше расскажут, у нас есть принятый закон о судебном предписании там, и так далее. Ну, я хотел сказать, что в области законодательства все меры предпринимаются, чтобы виновное лицо оно не ушло от ответственности. Так что тут еще хочу остановиться, что бывает несколько видов насилия. Все думают, насилие это именно непосредственно физическое. Бывает разные. Это физическое насилие бывает, это причинение, вот, как я говорил, разных степеней телесных повреждений. Легкие, средние, тяжелые. Ну, конечно, не дай бог там более тяжкое там убийство, но это редкость, я думаю. Также бывает насилие, бывает сексуальное насилие. Это умышленные действия, посягающие на половую прикосновенность женщин, там, детей и так далее, и так далее. Действия сексуального характера в отношении совершеннолетних. Также бывает экономическое насилие. У нас многие забывают об этом, но тоже есть ответственность. Это умышленное лишение человека жилья, пищи, одежды, имущества, средств, на которые он имеет право, предусмотренное законом. Ну, профилактика, думаю, здесь тоже нам с департамента полиции лучше расскажут, какие меры по профилактике предусматриваются. Что еще хотел бы добавить? Если по бытовому насилию у нас законодательно все предусмотрено, то здесь лучше рассматривать нравственно-моральную сторону этого вопроса. Жақсы. Жақсы, рахмет Болат мырза. Біз келесі спикерімізге сөз кезегін береміз. Айгүл ханым, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Әрине бүгінгі сіздердің қозғап отырған тақырыптарыңыз қазіргі кезде ең өзекті мәселе болып отыр. Өйткені зорлық-зомбылық бұл әйелдердің қатарынан емес, әсіресе балалардың қатарынан көп өсуде. Біз енді өзіміздің Қазақстанымыздың тәуелсіздігін алғаннан кейін әрбір адамның өзінің бостандығы болу керек. Бұл тек қана біздің елімізде емес, бүкіл әлемде болып жатқан мәселе зорлық-зомбылық. Әрине мен өзім осы зорлық-зомбылыққа түскен балаларды мен кездескен кездерімде болды. Ал ересек әйел азаматтармен әсіресе карантин кезінде түнгі 12-де звондап есігімнің алдына келіп көмек сұрағандар болды психологиялық. Әрине біз өзіміздің шамамыз келгенше көмектесеміз. Бұған әрине кім кінәлі деп айтуда, кінәліні іздеу де оңай емес. Оны біздің мынау кінәлі, қоғам кінәлі деп те айта алмаймыз. Өйткені қоғам өзі әрбір жеке адам жеке тұлға қоғамның бір мүшесі ғой. Адам болмаса қоғамда құрылмайды.
Сондықтан бізде баланы дүниеге әкелгеннен кейін әрбір ата-ана әрбір балаға жауапты болу керек. Балалар ата-ана жағынан да, өздерінің құрдастары жағынан да, ересек жағынан да зорлық-зомбылық көріп жатқандар өте көп. Зорлық-зомбылықтың түрлері де көп. Психологиялық жағы, физикалық жағы, кемберлік дейміз, кемсіту жағы. Әрине, осылардың ішіндегі ең ауыры жан азабы мен тән азабы. Балаларда, әйел қатарында да тән азабында олар зардап шеккен кезде денесіне жарақат салу, және біздің қорғаушы мырзамыз да айтып кетіп жатыр әртүрлі түрлерін. Ұрып соғу, соққы алу. Әрине, тән азабынан қайтыс болып кеткен адамдар да бар. Ал жарақат болсын, ұрып соғу болсын, әрине ол жазылар. Ал жан азабына түскен бұл өте қиын. Баланың да, әйел азаматында психикасына өте үлкен ауыр әсер етеді. Өйткені ондай жағдай, мысалы, зорлық-зомбылық көрген кішкентай балалардың ересек адамдардан және сексуалды жағынан зорлық-зомбылық көрген кезде кейбір ата-аналар оны жасырып қояды, ұят деп айтады, елдер шулап кетеді дейді, мектептегі балалардан ұят болады дейді. Әртүрлі жағдай бойынша жасырып қояды, бірақ та ол баланың жан азабына, психикасына әсер ететінін ересек адамдар түсіне білмейді. Сондықтан міндетті түрде оны айту керек, оның ішіндегі жан азабын шығару керек. Бізде психологтар ондай балалармен әртүрлі тренингтарында әңгімелесу арқылы ішкі жарасын шығарады. Іште қалған нәрсе ол міндетті түрде баланың психикасына кері әсерін тигізеді. Сондықтан әрине біз күресе білуіміз керек. Қазір біздің неміз өзіміздің ортамызда, психологтардың ортасында әрине осындылармен күрес жүргізу мақсатында әдістемелік құрал жасап жатырмын. Мен ол әдістемелік құралды ішкі істер басқармасында психолог майор Тоқтыбаева Айжан деген ханым бар. Мен ол кісіге бір данасын бердім, тексеруге, көруге. Егер де ол кісілер оны құптаса, әрине біз оны шығаруға дайын отырмыз. Оның ішінде зорлық-зомбылықтан көрген әйел азаматтар мен балалармен қалай жұмыс істеу керек, қандай әдіс тәсілдерді қолдану керек, олардың қалай көмек беріп, оның алдын алу керек. Міне осыған біз тоқталып кеттік. Енді әрине қазір кезде осындай дөңгелек столдар, кездесулер жиі болып жатыр осы зорлық-зомбылыққа байланысты. Бірақ та менің өзімнің ойым, пікірім ер азаматтармен болса көбірек. Өйткені осы зорлық-зомбылық көбінесе сондай кісілерден шығып жатады. Зорлық-зомбылықты қандай адамдар жасайды? Оны бала кезінде өзі зорлық-зомбылық көрген адамдар жасайды. Мысалы, мен педофилдермен кездестім. Олармен осы психолог ретінде жеке кездестім. Олар әрине мына сотқа дейінгі мекемеде жатқан қылмыскерлермен, енді қылмыскер деп айтуға менің құқым жоқ, өйткені олар әлі дәлелденген жоқ. Сондықтан сол жақта жатқан азаматтармен кездестім. Әрине кездескен кезде, олармен жұмыс істеген кезде барлығынан, мысалы, 3 адаммен кездестім, 3 адамның үшеуінде де бала кезінен қалған жарақаттар, бала кезінде алған зорлық-зомбылықтар. Кейбір педофилдер болады, бала кезінде олар сондай жағдайды басынан өткізсе, ол міндетті түрде сондай жағдайға өзі душар еткіздіріп отыр. Ондай да жағдайлар кездесіп отыр. Әрине, сондықтан мен айтатыным, қазіргі жастарға отбасын құрған кезде, отбасын құрғандарға міндетті түрде дүниеге баланы әкелген кезде оның өміріне, тағдырына, оның қалыптасу дамуына үлкен жауапкершілікпен қараса екен деп ойлаймын. Өйткені кішкентай баланың, мысалы, 3 жасар, 4 жасар баланың өзін ересекпін деп айтады. Кішкентай қыздарға, қазір 5 жасар қызға кішкентай баланың қылығын жасап көрсіңізші, мен үлкенмін уже деп айтады, мен кішкентай емеспін деп айтады. Олардың санасында уже үлкен деген кішкене ұғым пайда бола бастайды. Ал егер де біз оларды сол кезден бастап кемсіте берсек, олардың физиологиялық жағына қарап кемсітетін болсақ, әрине осының бәрі баланың психикасына әсер етеді. Оны үлкен ересектер түсіне білмейді. Сондықтан біз әр балаға дұрыс қарап, жауапкершілікпен, оның қалыптасу дамуына өзіміздің үлесімізді қосуымыз керек. Жақсы, рахмет. Олай болса, үшінші спикерімізге сөз кезегін береміз. Оксана ханым, сөз өзіңізде. Ну, как до этого сказали, мой практический коллега,
И действительно в норме законодательных актов создано очень много законодательства касательно защиты прав, законных интересов именно женщин, но и в том числе, конечно, детей. То есть если мы говорим сейчас о женщине, то, соответственно, и охватываем такую позицию, как ребенок. На сегодняшний день только по итогам, допустим, 9 месяцев, как вот уже говорили, вообще само подразделение по защите женщин от насилия было создано в структуре органов внутренних дел в 1998 году. И как бы эта позиция на постсоветском пространстве именно на территории Казахстана была как бы первичной. И в дальнейшем уже создание законодательных актов, которые уже здесь осветили, что закон о профилактике бытового насилия, оно дало много плюсов для защиты интересов именно женщин при борьбе с бытовым насилием. Ну, допустим, на сегодняшний момент по всей республике насчитывается 133 инспектора подразделений по защите женщин от насилия. На территории Жамбылской области их 13. Также существует, естественно, 13 горячих линий телефонов, на которые ежедневно поступают звонки. В том числе, допустим, если считать по итогам текущего года, только за 9 месяцев поступило свыше 4000 звонков. По этим звонкам оказывается консультация, в том числе и юридическая, и психологическая, и предоставляется возможность женщинам право выбрать, какой путь им избрать. Как уже говорили, действительно, в силу нашего менталитета, в большинстве случаев после совершенного звонка на 102 до приезда сотрудника полиции женщина в большинстве случаев передумывает. То есть до приезда мы уже, когда приезжает сотрудник полиции, при беседе, если первоначально вызов звучит как противоправные действия в сфере быта, то по приезду в основном как бы мы поругались, были причины, я его простила. Есть такая форма оказания влияния на домашних дебоширов, это защитное предписание. То есть есть закон о профилактике бытового насилия, согласно которого защитное предписание выносится по факту. То есть если женщина сообщает, то да, действительно была ссора, да, действительно были крики, была нецензурная брань, но он меня не трогал, он меня не бил. В этом случае выносится защитное предписание, оно выносится на 30 суток, и в рамках которого дебошир не имеет права подходить жертве. То есть по факту, по закону, если брать сам закон, входить в устные, письменные разговоры, телефонные переговоры, подходить к иным членам семьи, в том числе недееспособным. Как вы понимаете, вынесение защитного предписания, оно становится как бы в кавычках. То есть жертва, по сути, проживает со своим агрессором, однако вот это вынесенное предписание действует на 30 суток. То есть если в течение 30 суток происходит повторный сигнал от жертвы, то в этом случае уже применяется норма административного законодательства нарушения защитного предписания. Естественно, в отношении правонарушителя составляется протокол, в том числе за органами внутренних дел остается право о внесении ходатайства в суд о вынесении особых требований к поведению человека. Что такое нарушение защитного предписания? То есть это уже административное правонарушение. Оно несет также, вот как уже до этого спикер сказал, что предупреждение либо арест. Кроме того, за органами внутренних дел остается решение о вынесении ходатайства на установление особых требований к поведению. Что такое особые требования? На сегодняшний день были внесены многие изменения именно в административное законодательство касательно именно этой нормы. Связано это в первую очередь с тем, что были моменты, когда, несмотря на защитное предписание, жертва должна проживать со своим агрессором. При этом как бы норма закона предусматривает, что он не должен ходить с ней в устные, письменные, телефонные переговоры, пытаться найти какой-то контакт, но при этом как бы они проживают на одной территории, то есть дома. Есть часть 2 статьи особого требования, согласно которой лишь в особых случаях, если у агрессора имеется второе жилье, то на 30 суток судом предусматривается проживание отдельно. Естественно, на территории Жамбылской области, к сожалению, такой практики не было. То есть в большинстве случаев все рассматривают позицию агрессора, а как он один, а сможет ли он один.
А как так можно выгнать из собственного дома, при этом не защищая интересы жертвы? А как жертва будет дальше продолжать с этим агрессором, на которого она, допустим, написала заявление? То есть, если вопрос стоит о написании заявления, здесь уже идет административная статья. Если касательно применения незамедлительных мер к агрессору, то здесь идет защитное предписание. На сегодняшний день на территории Жамбылской области за 9 месяцев выставлено свыше 3000 защитных предписаний. За нарушение защитного предписания привлечено около 125 взрослых лиц. И за выставление особого требования 254 человека. При этом особое требование тоже предусматривает особые условия. То есть в случае, если у агрессора имеется оружие, то ему запрещено его носить. То есть участковый выезжает в эту семью и изымает оружие. Ношение, хранение, использование огнестрельного оружия, даже если оно имеется разрешение, оно прекращается на период действия особого требования. Оно выносится от 6 месяцев до года. Кроме того, существует, то есть подразделения по защите женщин от насилия взаимодействуют с неправительственными организациями, также с различными государственными и негосударственными учреждениями, направленные на защиту прав женщин и детей, на принятие мер, форм оказания помощи различным видам форм насилия. То есть это, как уже сказали, психологическое, экономическое, сексуальное, и все эти виды, они не встречаются в чистой форме. То есть, если женщину бьют, то, соответственно, сопровождается психологическим употреблением нецензурной брани и прочего. Хочу сказать, что на сегодняшний день есть статья 73, согласно которой за, допустим, битье посуды в доме, за нецензурную брань без физического насилия предусмотрена административная ответственность. Жақсы, рахмет. Құрметті спикерлер, пікірлеріңізге, ойларыңызға көп рахмет. Олай болса, біз сұрақ бөліміне көшеміз. Құрметті Болат мырза, алғашқы сұрақ сізге. Біз түсіндіру жұмыстарын жасап жатырмыз. Жалпы бұның дұрыс емес екендігін білеміз. Заңда бар. Бірақ соған қарамастан, жаңа Оксана ханым айтқан сияқты, шағымдар да өте көп, құқық бұзушылық та өте көп. Бұның себебі неде деп ойлайсыз? Және бұның алдын алу үшін, сондай шағымдар түспеу үшін қандай жағдайлар, қандай іс-әрекеттер жасау керек? Так, біріншіден бұның себебі неден келесіз? Мен біріншіден ойлаймын, бұның себебі біріншіден адамның тәрбиесі. Кішкентай кезінде адам тәрбиелеп, если ата-бабамыздан келе жатыр ғой, бұнда қалай тәрбиелейтін, қызды тәрбиелегенде өскенше кішкентай кезінде айтатын, сен күйеуді сыйлау керексің, күйеудің айтқанын істеу керексің, бірікті болу керексіңдер. Баланы үйрететін, сен әйелін сыйлау керексің, бала шағаңды, оларды қарау керексің, көтеру керексің, асырау керексің, сөйтіп тәрбие болатын. Әркім өз орны болады. Әркім өз орны. Семьяда біршілік болмаса, түсіндік бір-бірін түсінбесе, осындай нелер болып қалады осы. Насилие дейміз ғой. Ол неден шығады? Бір-бірін түсінбейді. Әйел өзінікін айтады, күйеу өзінікін айтады. Күйеу уже басқа метод жоқ ол. Соңғы метод еді. Ұру керек, соғу керек. Сөйтіп ойлаймын. А тәрбиесі болса, бір-бірін түсініп, бір-бірін келісіп, бәрі осы проблемалар шешілген кезде балаларды тәрбиелеп жатқанда бір-бірін қолдап не қылсы дегенде бұндай не шықпайтын еді. Бұндай вопрос, насилие деген. Мен өзім сөйтіп ойлаймын. Біріншіден тәрбие. Онды ғой енді жалғыз әке-шеше емес, оны садиктен бастап, садик, мектеп, институт, бәр жерде тәрбие көру керек бала деген. Қазір ондай жоқ. Екіншіден, проблеманың қазіргі біз енді неге кіріп кеттік қой, әлемнің несіне. Глобализация дейді ғой. Біз от этого никуда не денемся. Біз тығылып бәрін жауып тастай алмаймыз. Союзге бәрін жауып тастап. Қазір балаларды, жастарды бәрі көріп жатыр, не болып жатқанын, не болып жатқанын. И заман сондай. Тез бәрін істеу керек. Күн көру керек, табыс табу керек еркекке. И сондай не
Выживание. Аха, выживание. Ну, выживание емес, енді жизнь такая. Өмір сондай. Сосын уақыт жоқ бір-бірімен не қылатын. Қарым-қатынас. Аха, қарым мынау пандемия болды ғой. Әлі пандемия ғой жаңағы. Осы изоляция болған кезде нақ проблема ең қиын болып кетті. Осы остров стал вопрос. Аз оны қазір естідім, мынау Қытайда олар бірінші изоляцияны бітірді, бірінші бастады, бірінші бітірді ғой. 6 рет па 5 рет па көбейіп кеткен жаңағы нелер. Ажырасу, зорлық-зомбылық. Бір-біріне не қылып. Оларда емес, қазір бұл жалғыз сондай біз сияқты қалай айтсам, экономикалық мықты мектептер, мемлекеттерде де көтеріліп жатыр. Франция, Соединенные Штаты, Америкада, Германияда ол жақта бәрі бар сияқты. Проблема болмау керек, но ол жақта да көтеріліп жатыр. Неге? Мынау изоляцияда көбісі үйінде отырып қалды. Бәрі үйренген ғой. Үйге кешке келеді, тамақ жейді. Ұйықтайды, азанда жұмысқа кетеді, тірліктегі. А бұл жақта 3 ай, 4 ай кішкентай бір неде бірге болып қалды жаңағы. Ашыла бастады жаңағы нелері. Адам дайын емес. Психологически дайын емес. Ондай қатын неге. Жақсы. Осы содан бастап насилие де көбейіп кетті. Көбісі жұмыстан айырылды, көбісі табыстан айырылды. Психологически травма. Ше бастады, арақ ішеді, не қылады, травмалар. И осы үйренбегеннен осы проблема өте не көтерілді жаңағы бытовой насилиенің проблемасы. Соны ойлаймын жаңағы осы бірінші жаңағы тәрбие адам неге тұрмысқа дайын болу керек. Екіншіден осы не жоқ, семьяда бір-бірімен аралас жоқ, қатынас жоқ. Жақсы, рахмет. Келесі сұрақ Айгүл ханым сізге. Жаңа Болат мырза айтқандай, бұрыннан қыздың жаңағы ер азаматтың айтқан тыңдауын керексің, сенің үйің ошақ басында деген сияқты дүниелер санасына қыздың сіңіліп келе жатыр. Ол қыз естіп өскен екен, оны ұл бала да естіп өседі. Кейін отбасын құрғаннан кейін егер жаңа қыз баласы тыңдамай жатса, сен неге тыңдамай жатсың, сен тәрбие көрмегенсің, сен тыңдауың керек деген сияқты бір өзінің ұстанымын қояды. Жалпы қалай ойлайсыз, адамдарға осындай бір шектеулер мен комплекс қою осындай проблемаларды алып келіп жатыр дегенмен келісесіз бе өз басыңыз? Енді бұл жерде әркімнің өзінің көзқарасы ғой. Бұл жерде субъективті емес, объективті түрде қарастыру керек. Әрине қазір кезде адамдардың көп бәсекелестік бар. Сондықтан әлеуметтік жаққа көбірек мән береді қазіргі жастарымыз. Әрине егерде оның ер азаматы дұрыс табыс үйге әкелмесе, өзінің құрбыларынан төменірек болып қалып жатса, осы жанжалдың бәрі, конфликттің бәрі осы жетіспеушіліктен, қаражаттың жетіспеушілігінен, өзінің ойдағыдай болмағандығынан шығып жататын жағдайлар. Әрине одан кейін мына әртүрлі ішімдік ішуден ер азаматтардың шында да мына карантин кезінде ер азаматтарымыз және мырза айтып кетті ғой, сол кезде адам үйінде көп нелер болды, ажырасулар болды деп. Осылардың бәрі әсер етеді. Әрине тәрбие деп жатыр, баланы құрсақтан бастап тәрбиелеу керек. Құрсақтан бастап тәрбиелеп, оған жауапкершілікпен қараса, адам өз сана сезіміне дұрыс алады. Жақсы, рахмет. Қорытынды сұрақ Оксана ханым өзіңізге. Жаңа айтып өткендей, көп ер азаматтар осындай зорлық-зомбылық жасайтын, барлық іс бітіп қойғаннан кейін барып өкініп жатады. Көбісі біз бұны білмедік деп жатады. Егерде осы заң аясында, осы заңның бар екендігін олар білген кезде бұл нәрсе болмайды деп ойлайсыз ба? Конечно, мы постоянно проводим такие мероприятия. Это проводится и в рамках акций, и в рамках каких-то профилактических мероприятий за счет средств массовой информации. Проводится разъяснение законодательства, включая и, допустим, всевозможные мероприятия. Мы стараемся включать участковых инспекторов полиции, которые на своих административных участках проводят небольшие ликбезы. В том числе мы, к примеру, вот предупреждаем жертв. Вот, допустим, женщина поругалась с мужчиной, ей некуда пойти.
В большинстве случаев она куда думает? Сейчас к родственникам или обратно к родителям в аул, или куда-то к подружкам. На самом деле существует кризисный центр, который оказывает жертвам бытового насилия помощь, в том числе и с проживанием, то есть до 3 до 6 месяцев. То есть когда женщина полностью выходит из сложившейся трудной жизненной ситуации, находит себе работу, там осуществляется помощь подбору рабочей работы, оказание психологической помощи не только ей, но и детям. Это, допустим, касательно жертв бытового насилия. Вот в плане сиротства немногие знают, что у нас существует дом мамы. Он создан на основе спонсорской помощи меценатов. То есть там проживают женщины, которые родили ребенка, и им некуда идти. До 1,5 лет наступления ребенка они имеют право там проживать. Питание, проживание абсолютно бесплатно. Быт складывается на основе общих обязанностей, готовка еды, пищи, прогуливание с ребенком и прочее. Все происходит благодаря таким же мамам. То есть девушку, допустим, выгнали из дома, вот ты не будешь здесь жить, иди либо избавься от ребенка, оставь его, выброси где-нибудь. Вот эти случаи, когда бросали, допустим, в туалеты, выбрасывали с окон. В данном случае существует такой центр, который оказывает помощь этим женщинам. Их обучают ухаживать за ребенком, их обучают каким-то элементарным азам готовки, стирки, уборки. Мы обо всем, естественно, рассказываем, сообщаем до граждан, проводим акции, ликбесы, в том числе с участием участковых на сборах, на сходах, через СМИ и прочие возможности. Жақсы рахмет. Құрметті спикерлер, келіп ойларыңызбен бөліскендеріңізге көп рахмет. Құрметті достар, біздің бүгінгі кешіміз осымен өз мәресіне жетті. Бағдарлама барысында біз осы тұрмыстағы зорлық-зомбылықтың дұрыс емес екендігін, жалпы оған байланысты жазаның бар екендігін, барлық адам осындай тұрмыстағы зорлық-зомбылықты жасаған адам міндетті түрде жазасын алатындығын біз бүгін баса айттық. Құрметті достар, жалпы адам баласының хақына, қалауына, оның құқығына қол сұқпауға барлықтарыңызды шақырамыз. Бүгінгі кешіміз өз мәресіне жетті. Келесі саналы толықса кездескенше аман сау болыңыздар.